шыққанға сенді. Айтады ғой, чемпион болғанда чемпион сақтап қалу қиын деп. Артынан жеңді. Әрбіріңізді жылап жүрсіздер ғой, командамызбен. Аламанда атой салған кімдер? Осы өңірдің намысын қорғап жатқан 5 бірдей ару бар, ерекше жағдай. Биылғы жүлде кімге бұйырады? Бірінші орынға 15 миллион, екінші орынға 10, үшінші орынға 5 миллион. Жарқын жеңіс. Құтты болсын. Өте тамаша. Құтылып тұрған сияқтысыз, көзің жасалып. Қуаныштың көз жасы. Жігіттерге сәттілік тілейміз. Алға жігіттер! Бұл Ұлы Дала жорығы. Армысыз құрметті көрермен, біз қазір Павлодар облысының атамекен ауылында тұрмыз. Қазір қала орталығынан 15 шақырым жерде орналасқан дәл осы жерден Ұлы Дала жорығы 2024 жарысы бастау алмақ. 5 күн бойы еліміздің 18 аймағынан келген тұлпарлар мен шабандоздар биылғы басты жүлдені сарапқа салмақ. Ең басты жүлде 15 миллион теңге кімге бұйырады, оны уақыттың еншісіне қалдырайық. Ал қазір біз осы жарысқа қатысатын тұлпарларды тексеретін мандаттық комиссияның отырысына келдік. Ендеше қаяттың бабы мен бағы қатар шаппақ, оны бірге тамашалаймыз. Ал қазір дәл осы жерде біз мандаттық комиссияның жұмысына бірге куә болайық. Мандаттық комиссия құрамында Ресей, Белоруссия, Қырғызстаннан келген тәжірибелі ветеринар мамандар бар. Бұған дейін бірнеше ірі халықаралық додаларға қазылық еткен мамандар тұлпарлардың жарыс кезіндегі жағдайына жауап береді. Алдымен аламанның алдында аттар қатаң тексерістен деді. Талап қатал, бірақ бәрі әділетті. Бірінші кезекте біз аттардың чипі бар жоғын тексерем, жоқ болса мамандар арнайы чип орнатады. Бұл жарыс кезінде аттарды ауыстырып мінбеу үшін жасалады. Одан кейін жануардың жай күйіне назар аударамыз. Алдымен тамыр соғысын тексереміз. Қазір бәрі қалыпты. Енді жануардың көзіне қарасақ, ол жасаурап тұрмауы тиіс. Сонымен қатар аузындағы сілекей сұйықтығына қарап, оның ішкі құрылысындағы ақауды анықтауға болады. Соңғы қадам ол аттың физикалық жай күйі. Шабандоз атты жетектеп әрі-бері жүріп, оның аяқтары сау, шабуға қабілетті екенін көрген соң жарысқа рұқсат береміз. Бағалау жүйесіне келсе, атаң басы өте жақсы, атаң басы жақсы, сабелгісі қанағаттанарлық дегенді білдіреді. Ал мынау дәл қазір мандаттық комиссия отырыс өтіп жатқан арнайы шатыр. Дәл осы жерде спортшылар, аттар толық тексерістен өтеді және арнайы тізімге енгізіледі. Алғашқылардың бірі болып қазір тексерістен өткен бұл Маңғыстаудың көк мойнақ командасы. Ассалаумағалейкум ағалар. Ал құтты болсын, алғашқы болып өтіп алдыңыздар. Жалпы мандаттық тексеріс қалай өтті сол туралы? Мандаттық тексеріс ережеге сәйкес. Біздердің қолымыздағы осы жорықтың ережесі бар. Сол ережеде көрсетілген құжаттар негізінде осы ең алғашқы болып қазір өтіп тұрған жайымыз бар. Жалпы ешқандай атта ақау табылған жоқ қой, барлығы ережеге сай өткізілді ма? Аттардың барлығы вет контролда қандай талап қойылған болса, сол талаптардың бәрі бірінші А пункттері бойынша өтті. Бұл деген сөз аттардың қазіргі жағдайы жақсы дегенді білдіреді екен. Дәстүрлі түрде өтетін марафон бәйге жылдағыдай 1000 шақырымға емес, биыл 500 шақырымға созылады. Жорық ат спорт федерациясының бастамасымен қолға алынған жоба жыл сайын кең қанат жайып келеді. Осы тұста жоба авторы Бақытжан Тұрлыбековтен биылғы жарысқа қатысушы командалар мен олардың бабы туралы сұрадық. Іріктеу барлық аймақта өтті десе болады. Қазір қай жерде филиал бар, бәрінде өтті. Енді бұл жолы іріктеуден өтіп бәрі сұрыпталып келіп отыр. Енді бақшабама дейді ғой, оның мәселені көреміз, көре жатамыз, уақыт көрсетеді. Ал енді келмей қалған аймақтар бар. Ол су басқан аймақтар. Біреу Атырау, мәселен, әлі су басып жатыр. Енді олар кеп бәйгеге ат шауып жүрсе, әуелі Құдайдан, сосын халықтан ұят. Екіншісі Ақтөбе. Мандаттық комиссиядан өткен командалар ертеңгі жорықтың қамына кірісті. Аттарын баптап, ер тұрмандарын сайлады. Биылғы қатысушылар сапында өткен жылғы жеңімпаз Жетісу командасы да бар. Былтырғы чемпиондар биыл да сол атақты қорғап қалуға ниетті. Айтады ғой, чемпион болғанда чемпион сақтап қалу қиын деп, биыл бұйыртса сақтап қалсақ деп отырмыз. Құрамда былтырғыдан аттардың ешқайсысы өзгерген жоқ. Сол чемпион болған аттарымыз алып келді, соларға сеніп. Енді адам үстінде кішкене ауыспаушылық болды иә. 3 баланы ауыстырдық, кішкене жеңіл балаларға, жас балаларға. Сонымен командалар соңғы дайындықтарын пысықтады. Ертеңгі аламанға бәрі сақадай сай.
таңғы лаңбере кешегі тексерістен өткен командалар біртіндеп сөреден алғашқы жарыс жолын бастап кетті. Жекіміз айтын! Жүлдеден үмітті 19 өңірдің өкілдері әбдегеннен ақ атқа қамшы басты. Оларға көлік тізгіндеген көмекшілер жарыс бойы жол сілтеп отырды. Тіпті кей тұстарда тоқтап, арнайы тактикалық сызбалармен жоспар құрды. Көзді ашып жұмғанша алғашқы 25 шақырымдық межеге де келдік. Бұл жерде аттарды аялдатып, су ішуге рұқсат етілген. Дәл қазір біз Ұлы Дала жорығының 25 шақырымдық межесіне келдік. Бұл жерде аттар демалып, шабандоздар бір демін алып, су ішіп, ары қарай жорықты жалғастырады. Қазір міне бірінші болып Қарағанды облысының өкілдері 25 шақырымдық межені бағындырып отыр. Бұдан соң біз бірден 50 шақырымдық мәреге аттандық. Шабандоздардан күн ілгері ерте жетіп, қосынды орналастыруға қам қылдық. Қазір жорықта кемі 200-300 адамдай жүр. Бір мезетте аялдаған олар аядай ауыл іспетті. Қазір біз Ұлы Дала жорығының 50 шақырымдық межесіне келдік. Бұл жерде шабандоздар демалып, тағы да сол медициналық тексерісті өтеді. Осы үзілісте ұйымдастырушылар арнайы бақ өкілдеріне және осы шараны ұйымдастырып жүрген әріптестерімізге арнайы түскасы дайындайды. Бізде енді қазір өз көмегімізді тегізіп, ағаш жарып, отын жарып, тамақтың қабына кірісіп жатқан жайымыз бар. Түскі асқа енді қамдана бергенімізде мәреге тұлпарлар таяды деген хабар алдық. Ветеринар мамандарда бұл сәтте сақадай сай тұрды. Сонымен алыстан аттардың қарасы көрінді. Алғашқы болып 50 шақырымдық мәре сызығын рекордшылар кесті. Қазір біз 50 шақырымдық мәреде, яғни бірінші жарыс күнінің орта беліне келіп жеттік. Бұл жерде рекордшылар бірінші болып мәре сызығын қиды. Ұйымдастырушылардың сөзінше 50 шақырым қашықтықты шабандоздар 2 сағат 40 минутта еңсерген. Қазір енді осы жерде ветеринар мамандар аттардың жағдайын тексереді. Одан кейін санаулы сағаттардан кейін үзіліс жариялап, әрі қарай 100 километр қашықты бағындыруға бірге аттанамыз. Бізде көп тұрмай мәрені бірінші кезген шабандозды сөзге тарттық. Қазір құрметті көрермен, біз 50 шақырым қашықтықты бірінші болып еңсерген Шығыс Қазақстан облысының өкілі Дулатпен бірге келе жатырмыз. Дулат, енді алғашқы 50 шақырым қалай болды, сол туралы бір екі ауыз. Бүгін 50 шақырым жеңіл болды. Ауа райы да жақсы, күн салқын, жаңбырлы болды, жел ұғады. Атқа аса өтті ауырлық салынған жоқ. Өзіміздің ойымыздағы уақытымызда тәмамдадық. Жоспармен келесіз ғой? Иә, жоспармен жақсы. Жақсы, ендеше біз Дулатқа сәттілік тілейміз. Ары қарай рекордшылар қазір санаулы сәттерден кейін аттарын демалдырып алып, 100 шақырымды бағындыруға ары қарай кетеді. Көріп тұрғандарыңыздай, 6 рекордшының 4-еуі ғана әзірге мәреге келді. Қалғандарын да біз күтіп тұрмыз. Оның ішінде міне Жұмаш Дулат бірінші болып келген еді. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар, біз Ұлы Дала жорығының қызықты сәттерін ары қарай ұсынамыз. Ал ветеринар мамандар жануарларды тексеріп, жағдайы келмесе жарыстан шығарып отырады. Ал алда алғашқы жарыс күнінің қалған 50 шақырымы бар. Дегенмен керекудің тұмса табиғаты шабандоздарға кеңдік таныта қоймады. Аттар сөреден аттана салысымен ақ жауын нөсерлетті. Ал қазір біз Екібастұз қаласына жақындап қалдық. Бірінші күннің алғашқы 100 шақырымы қазір көш басында келе жатқан бұл Жетісу облысының азаматтары. Жаңа ғана біз 50 шақырым жылдамдықтан кейін алға қарай ұзап кеткен едік. Бірақ дәл осы Екібастұзға таяған тұста нөсерлетіп, жауын жауып, жүріске кедергі келтірген. Десе де Жетісудың жігіттері бұл жерде мұқалған жоқ. 100 километрлік 100 шақырымдық мәреге көш басында бірінші келе жатыр. Жігіттерге сәттілік тілейміз. Алға, жігіттер! Дегенмен табиғаттың тосын мінезінен тосылмаған шабандоздар алғашқы 100 шақырымды еңсерді. Тіпті мәреге таяр тұста аттар болдырып, жығылса да шыдас берді. Соған қарамастан өзгелерден оқ бойы озық келген Шығыс Қазақстан облысының жігіттері бірінші күннің жеңімпазы атанды. Үздіктер қатарында Жетісу мен солтүстік Қазақстан облыстары бар. Дегенмен аламанның алғашқы күнінен ақ жарыстан шыққандар белгілі болды. Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесінің алғашқы күндегі жеңімпаздар белгілі. Дегенмен бірінші күннен ақ Алматы, Қызылорда облысы, сонымен қатар Шымкент қаласының шабандоздары жарысты осы жерден тоқтатты. Енді қалған 15 өңірдің өкілдері жарысты әрі қарай жалғастырады. Бірінші жарыс күнін сәтті аяқтаған 15 команда ертеңгі аламанның қамына кірісті. Алда оларды ұзап жол күтіп тұр. Ертең тағы 100 шақырымда бел мықтылар іріктеледі. Аламанның екінші күні басталды. Шабандоздар кезекті 100 шақырымды артта қалдыру үшін барын салмақ.
әр демалыс аймағында аттың бабы мықтап қадағаланды. Өздерде шама келгенше аймағының абыройын түсірмеуге тырысып бақты. Аға, қалай келесіздер? Жақсы, жақсы. Бабыңыз шаршаған жоқсыз ба? Жоқ, жоқ. Ат қалай келеді? Орташа, жақсы. Жылдамдық, жылдамдық жағылай отыр. Қалып жатқан жоқсыздар ба? Есеп. Есеппен келе жатырмыз ғой. Әлі алда ғой. Бұл басы деп қойыңыз. Иә, бүгін екінші күн ғана. Демалыс аймағына келіп, атай алдатқан команданың бірі астаналықтар. Биылғы бәсекеде дайындықтары жақсы. Елордалықтар аттарының бабын жасауда заманауи күш беретін дәрумендерді де ала келген. Қазір біз мына жерде 700 шақырымдық үзіліске келдік арнайы. Бұл жерде Астана қаласының елордалық шабандоздар бесеуі де осы жерге төрт көзі түгел аман есен жетті. Қазір енді ассалаумағалейкум аға, есіміңіз кім болады? Мизам болады. Кім? Мизам? Иә. Мынау атқа не құйып аузына сеуіп жатсыздар, соны туралы бір екеуіз. Бұл атқа айтамыз. Кішкене енемге береді, етін босатады, жұмсартады. Соған ғой. Бұл негізі былай допинг дейміз, ешқандай қайшы емес қой, иә? Жоқ, бұл не ғой? Еті қатық болады деген бар ғой. Сол етін босатып отырады, тұзы кетеді бойынан, сол тұзын толтырады. Сонымен екінші жарыс күні де соңына таяды. Өкінішке қарай бұл жолы Батыс Қазақстан облысының командасы жарысты аяқтады. Бұл басқа командаларға да соғылған қоңырау еді. Иә, оны қазір екі команда шығып тұр. Әлі қазір бет дәрігерлер өздері тағы да анықтайды. Өткіземіз, өткізбейміз деп. Бағана көрдіңіздер, түскі уақытта біраз аттарда дәрігерлер ойыннан шығарып тастады. Себебі аттың біз талап қойдық сондай. Аттың жылқының өліміне ауыр неге науқасқа шалдығына біз жол бермеңдер деп. Ал бұл жолы Алматы қаласының шабандоздары мәре сызығын бірінші болып қиды. Олар 100 шақырымды 6 сағат 46 минут 16 секундта бағындырды. Бүгін сәл қиындау, сондықтан кішкене аттарды тоқтаттық, өте қатты неге салмай жүріске салмай, өйткені денесі үйренгенше. Бүгін үйренсе ертеңнен ары қарай бұйырса жақсы болып кетеді, ары үйреніп кетеді аттың денесі. Сонда ат шапқан сайын жетіліп жатыр ма қазір? Иә, ол бабы келеді ғой, өйткені жүзге бейімделеді ол. Бірінші жүздікті өткеннен кейін денесі ауырады, екінші жүздікті өткеннен кейін соған уже адам организм қалыптасады. Екінші жарыс күнін Жетісу облысы екінші орынмен аяқтаса, үздік үштікті Маңғыстау облысы түйіндеді. Мәре сызығын қиған шабандоздар бірден аттың қамына кірісті. Себебі ертең тағы бір маңызды күн күтіп тұр. Рауандап таң атты. Шабандоздар атқа қонып жарысты жалғастырмақ. Бүгін жорықтың үшінші күні. Бүгінгі жарыс күнінде біз сіздерге қатысушылар туралы қызықты деректерді баяндағымыз келеді. Алғашқы жарыс күнінен көп көзге түспеген, дегенмен уақыт өте келе тұлпарының тұяғы жер тарпып, үздіктер қатарына қосылып келе жатқан өңір Қарағанды болса. Қазақтың қарабайыр жабы тұқымдас тұлпарын тізгіндеген шабандоздар асықпай жүріп арбамен қоян алуға бекінген. Сөйтсек, бұл команда құрамында бұған дейін жорық бәйгесінде үш рет бақ сынаған спортшылар бар екен. Және бір қызық дерек. Құрметті көрермен, енді манадан бері біз Қарағанды облысының шабандоздарына арнайы тоқталуымыздың да лайықты себебі бар. Себебі осы командада бүтін бір елдің абыройын бір үйдің азаматтары қорғап жатқан жай бар. Қазір енді қарағандылық шабандоздар осы жерде біздің Асқар және Нұрлан Оханов ағаларымыз жүр. Аға, мында кеп бір ауыз тілдесіп берсек. Асқар, енді өзіңізден бастайық. Мынау қазір жарыс қалай болып жатыр? Нұрлан аға, өзіңізден бастайық, иә? Жарыс қалай болып жатыр? Жалпы дайындықтарыңыз қалай? Команда қалай жасақталды? Сол туралы бір екі ауыз айтып берсеңіз. Команда өз бір ауылдың, жалпы команда не облыс бойынша хабар берілді ғой. Соң келгендер, мен інім екеуміз жылда қатысамыз, мен үшінші жыл. Екеуіңіздің бір командада өнер көрсетіп жүргендеріңіз қызық болып тұр көрерменге. Сіз екеуіңіз қалай ат спортына қалай келдіңіздер, отбасында қалай баулыды сіздер, сол туралы бір екі ауыз айтып кетсеңіз. Енді ол ат спорты деген біздің қазақ жалпы атқа жақын ғой. Ауылда болғаннан кейін енді атпен бірге, жылқымен бірге біте қайнасып өскенбіз. Енді әкеміз жылқышы болған жасымызда. Енді қазір бір қызығы осы Нұрлан аға туралы бір ақпарат айтып кетейін. Осы биылғы Ұлы Дала жорығындағы егде жастағы спортшы деп айтсақ болады, ең тәжірибелі спортшы деп айтайықшы. Нұрлан аға, жасыңыз қаншада қазір? 28-ге келемін. 28-ге келдіңіз, иә? Келемін. Енді қазір 28 жаста қанша шақырымды бағындырдық? Жалпы бабыңыз қалай, шаршаған жоқсыз ба? Мынау жастармен бір толқында шауып отыру? Шаршаған жоқпын, жақсы.
жастармен бірге жүрмін. Үлкен болғасын қиын, конечно. Бәрі қарайды. Сыйлай кенді осының бәрі. Атымды бәрін біреу жуып, біреу мен демалтып жатыр қай уақыт. Айтыр, мен атқа мінесе саламын да айын атқа. Сіздікі міндетің шабу ма дейді? Иә, шап деді бұл, сол шабу. Жақсы аға, ендеше сәттілік тілейміз. Ертеңгі жарыс күндерінде аман есен мәреге төрт көзіңіз түгел жетіп, жеңіспен қайтыңыздар. Құрметті көрермен, ары қарай жалғастырамыз. Бұл жарыста тағы да бірнеше қатысушы бар. Олармен де жақынырақ таныса отырайық. Биылғы аламанда тағы бір ерекшелік. Қыздар командасы бар. Олар Ақмола облысының арулары. Алғашында олар жарысты толық құрамда бастаған. Кейін қатардан екі бұрымды шабанды шығып қалды. Дегенмен қалған үш ару жүлде жолында күресті жалғастырады. Қыздармен жақын танысуға арнайы уақыт бөлдік. Ұлы дала жорығының қатысушыларымен таныстыруды одан әрі жалғастырамыз. Біз қазір Ақмола облысының қосынына келдік. Бұл жерде осы өңірдің намысын қорғап жатқан бес бірдей ару бар, ерекше жағдай. Сондықтан қазір қыздармен танысайық. Қыздар ас болсын. Қазір түске үзіліс. Қалайсыздар? Бауырым, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. О, міне. Тамаша. Қысқасына кіріп кеткенсің ба? Қалайсыздар? Сіз қалай? Жарыс қалай болып жатыр? Айтып отырыңыздар. Жақсы, бәрі Алланың қалауымен. Құдайға шүкір. Екі қызымыз аттары болдырып шығып тұр. Үшеуміз, үш қыз Құдайға шүкір. Жалғастырды. Да, жарыс жолдың уже аяқтап, ем алып тамақ ішіп жатыр. Енді біз қатысушылармен таныса отырайық. Біздің қазір жанымызда қарама-қарсы Джулия отыр. Джулия, рұқсат қой сізге. Бір-екі сұрақ қой жіберсем. Бұл бес ару Ақмола облысы Аршалы ауданынан келіп жарысқа қатысып жатыр. Енді осы команданың өкілі Джулия Тұңғышбаевамен тілдескіміз келіп отыр. Джулия, енді жарыс туралы айтып кетсеңіздер, дайындық қалай болды жалпы қыздардың жарысқа қатысу туралы? Рахмет. Иә, қыздар жақсы, жарық бізге өте ұнайды. Бірақ кішкене қиын, жол қиын, тас көп. Сол бәрі жақсы, рахмет. Бұл командадағы жас спортшылардың бірі Камила. Камила, енді сенімен жақынырақ таныссақ, рұқсат болса. Жалпы бұл жарысқа қалай келдің, қалай тап болдың? Мен бала кезімнен аттарды жақсы көретінмін. Сосын біздің капитан команда Аннан жұмыс істейтін жеріне конный клубқа кірдім. Сол кезде уже атқа міне бастадым. Содан біздің капитанымыз Анна байқады менің выносливый, атқа жақсы отыра алатынымды. Жорыққа оралсақ, үшінші жарыс күнінде күтпеген жағдайлар орын алды. Алғашқы кезеңнің жеңімпазы Шығыс Қазақстан облысының командасы. Аламанды осы жерден тоқтатты. Олар 250 шақырымды бағындырғанымен әрі қарай жарысты жалғастыру мүмкін болады. Алтай бөктерінен келген тұлпардың үшеуі кезек-кезек жарыс жолынан шығып қалды. Мұның себебін біз де білмедік. Шабандоздар да түсінбей аң-таң. Бір ең мықты деген атымыз кішкене аяқ астынан түсінбеушілік жағдайда болып қалды. Жақсы браштардың өзі жақсы басымен жасап тұр, жақсы өте жақсы деген, бірақ енді сәл-сәл 150-ші километрде бітіріп, 50-ші километрде бітіргеннен кейін аты өз-өзімен кішкене біртүрлі болып қалды. Дегенмен аттың күшін сақтап бес шабандозды да түгелгеле жатқан командалар бар. Солардың бірі Жамбыл облысынан келген Әулиеата командасы. Олардың жағдайын жасап, жеңіске талпындырып жүрген құрама жетекшісі Мұрат Өсербаев. Ыңғайсыз болады. Сонда запас ерлермен жүрсіздер ғой қазір? Артық ер бар ғой машинада. Бар. Ба, жақсы келесіздер ма? Жақсы келе жатырмыз, Құдайға шүкір. Бес атпен келе жатырмыз, асықпай. Оп, бәрекелді. Тамаша. Аман есен жетіп алыңыздар. Әмин, рахмет. Жамбылдық жігіттер бұған дейін 2 жыл қатарынан 100 шақырымдық қашықтықта 2 рет рекорд орнатқан. Бірақ биыл жалпы командалық есепте топ жаруға ниетті. Дегенмен жарыс жолы оларға да оңай соғып жатқан жоқ. Бүгінгі енді күннен күнге ауырып отыр ғой. Жай мен деп 300 шақырымды аяқтадық. Енді алда 200 шақырым болды. Енді біраз командаларға да ауырып отыр. Уже 200 облыс шығып кетті. Біз 5 ат түгел келе жатыр. Енді сәл бізде де бір ат сәл ауырсынып келе жатыр. Өз аппетит болмай тамақ жемей сөйтіп кеше тұрып қалып еді. Бүгін Аллаға өттік әйтеуір. Ал үшінші күннің қорытындысы бойынша Жетісу облысы жалпы командалық есепте бірінші келеді. Маңғыстау облысы 20 сағат 13 минутпен екінші орында. Алматы қаласының жігіттері әзірге үздіксіздікте. Енді алда шабандоздарды 200 шақырымға созылатын соңғы 2 кезең күтіп тұр. Жорықтың 4-ші күні. Бұл күні жауын шашынсыз. Күн райы шабандоздарға ыңғай берді. Шығыстан шырайланып күннің көзі көрінді. Төрешінің баста деген белгісінен кейін
шабандоздар Ерейментау аймағынан Астанаға қарай аттанып кетті. Алғашқы 50 шақырымды шабандоздар оңай өтті. Түскізіліс кезінде аттар әдеттегідей ветеринар мамандардың қарауында болды. Ал ұйымдастырушылар жарыс жолында кездесетін кедергілерге қатысты ережені тағы тәптіштеп түсіндірді. Аласыңдар, старт беріледі, водопойға соғасыздар, финишқа барасыздар. Ал водопойға дейін қай маршрутпен барасыздар? Қолдарыңызда карта бар. Осыдан кейін шабандоздар кезекті 50 шақырымға аттануға қамданды. 4 күн бойы жарыс жолында жүріп, ерекше жағдайға көзіміз түсті. Павлодардың атамекенінен Астанаға шабандоздар аттанғалы бір велосипедші аттармен қалмай Алабан бойы еріп келеді. Осы тұста ақсақалмен арнайы таныстық. Есімі Раббим Борашев. 64 жасқа қараған тәжірибелі спортшы. Маңғыстау облысы Бейнеу ауданынан екен. Алғаш 60 жасында балалары сыйлаған велосипедке отырып, ел жерді аралап бастаған. Мен велосипедпен осы өзіміздің атам бекеттің 4 мешіті бар. Негізі Атырау, Маңғыстау өңірінде. Соның арасын бәрін велосипедпен жүріп өттім. Маған ұнады. Жақсы жүріс болды. Енді бала кезімізде бәрімізде велосипед айдадық. Бірақ соңғы кезде осы велосипедке қызықтым. Түрлеріне қызықтым. Раббим Борашев осымен үшінші рет Ұлы Дала жорығына қатысып отыр. Өзі Маңғыстау облысына жанкер. Тіпті күн сайын аттардың көш басында мәреге жетіп жүр. Күніне 100 шақырым жүреді екен. Ал менің де жүріп жүрген күндегі жаңағы нем, қашықтығы 100 шақырым. Келіп тұр. Мен осыған қатысуға рұқсат беріп едім. Ол кісі сөйлескеннен кейін Бақытжан рұқсат депті. Сосын сонымен басталып кетті. Бірінші жорыққа қатыстық әдемі. Велошабандоз тізгіндеген астындағы темір тұлпары 2 миллион теңге тұрады. Материалы арнайы жеңіл карбоннан жасалған. Маңғыстаулық азамат жорық аяқтала салысымен олимпиадаға аттанбақ. Қазірдің өзінде сол жолдың тең жартысын жүріп Грузияның Батумиіне жеткен. Басты мақсаты биылғы Париж олимпиадасында ел құрамасына жанкүйер болу. 24-ші жылғы 26-ші шілдеде басталатын дүниежүзілік олимпиадалық ойындар. Міне осы ойынға мен өзім Маңғыстау Ақтаудан әдейі теңіздің жағасынан шығып аэропортқа дейін беріп, аэропорттан ары қарай Түркиямен кету үшін мен Бакудан бастап тонау Батумиға дейін 10 күннің ішінде 920 километр жүріп өзімнің Европада да жүре алатыныма сенімділігім мол болды. Бір екі бәріне бара алмайтын шығарым, екі үшеуіне барып өзім немен айқайлап жанкүйер болып отырам. Ұзақ қашықтықта спортшының сенімді серігі асыл жары бар. Айзада Борашева азаматының талай жорығында жанынан табылған. Бірнеше мамандықты бойына қатар дарытқан отанасы ұзақ сапарлар оңайға соқпайды дейді. Бірде неге Астанаға барам деді. Әрине біз бүкіл балдарымызбен, семьямызбен қарсы болдық. Себебі енді далада жүресің, жасың болса бір талайға келді, қиын болады деп. Уайымдадыңыздар ма? Уайымдадық әрине. Бірақ енді ол бізді көндірді. Енді көп жағдайын жасаймыз ғой енді арасында өздерің көрдіңдер. Массаж да жасап береміз, кейде аяғы суықта тартылып қалса, спирт жағып, кішкентай расслабление жасауға көмектесеміз. Тамағында енді реттейміз ғой, қатты шаршағанда көбіне сол тәтті, фанта сондайларды ішеді. Жиһангез ақсақалға ақжол тілеп, біз жорықтағы шабандоздарға қосылдық. 75 шақырымда артта қалдырған спортшылар демалыс аймағында ат демалдырды. 4-ші жарыс күнінде аламандағылар Ақмола облысындағы Жолымбет ауылына ат басын тіреді. Бұл межелі 400-ші шақырым. Құрметті көрермен, бүгін Ұлы Дала жорығы марафоны бәйгесінің 4-ші күні. Бұл 4-ші күнде шабандоздар 400 шақырым қашықтықты еңсеру тиіс. Сол 400 шақырым қашықтықтың мәресі Астана қаласының маңында орналасқан Жолымбет ауылында белгіленген. Бұл Жолымбет ауылы барша Қазақстанға алтын өндірумен белгілі. Қазір жергілікті халық шабандоздардың алдынан шығып, арнайы күтіп алуға келіп отқан жай бар. Ендеше шабандоздарды Жолымбеттік азаматтармен бірге қарсы алайық. Біз енді бұны Ұлы Дала жорығы деген
осы басталады дегеннен бастап естідік. Соны енді дәл Жолымбет кентіне келеді деп ойлағам жоқ, осы бір-екі күн бұрын естідік. Сосын бүгін қуана қарсы алып, бүгін ауылдың ішімен жүреді деп ойлағамыз, одан шетімен деген екен. Бүгін жұмысымызды тастап, ауыл жастары мінекей жиналып, бүгінгі ауылымыздың патриот азаматтары барып, мінекей алдынан қарсы алып жатқан жайымыз бар. Сонымен Жолымбеттегі межеге бірінші болып Жетісу облысы келді. Артынан әдеттегідей Маңғыстау мен алматылықтар жетті. Дегенмен осы жарыстан шеттетілсе де, мәреге дейін барамыз деп бекінгендер бар. Павлодар облысының шабандоздары үшінші күннің жартысында ветеринар мамандардың шешімімен аламаннан аластатылған. Дегенмен Керекудің қайтпас жігіттері өз мықтылықтарын соңына дейін дәлелдемек. Енді нақты себебін білмейміз, сол кезде шын ақсап тұрды. 250-ші шақырымда біздің атымыз ақсап тұрды. 2 сағат уақыт болды үзілісте демалатын. Енді ол аяқтан анау серьезный травма емес, жаңағындай бір сіңір тартылған дей ма, буыннан ба бір әсер болды дейді. Массаж жасандырды, жасадық, 2 сағат ішінде қалпына келтіре алмадық. Шығарып тастағаннан 150 шақырым өтті, бірақ сол уақытта енді дәрігерден өте алмадық. Бірақ біздің мақсат жеңіс емес, бізге, біз үшін сол мәреге жету жеңіс. Өйткені 3 жылда біз мәреге жете алмадық. 4-ші жарыс күні аяқталған соң спортшылар бір демін алып, емін еркін сауық құрды. Жолымбет ауылының ақсақалдары келіп, бата беріп, жергілікті өнерпаздар ән шашу жасады. Өз кезегінде шабандоздар да өнерден құралақан еместігін көрсетті. Жамбылдың жампоздары тамылжытып ән салды. Жібектей жүн қылады түт алмаған, жігіттей жер қылады күт алмаған. Қазір Ұлы Дала жорығының 4-ші жарыс күні, көріп тұрғандарыңыздай Тараздың тарланбоздары аттығына тізгіндеп қана қоймай, 8 қырлы бір сырлы екен, қазір Бекбол Сатыбал дейіп, осы жорыққа қатысып жатқан жігіттерге өнерін көрсетіп, бәрін таңдамашы етуде. Әуде! Қамысын көлдің сағындым, шыңберген ағын айтқандай, дауысын төлдің сағындым. Сонымен 4-ші күн мәресіне жетті. Алда соңғы жарыс күні. Ақырғы 100 шақырым қалды. Бәрінің ішінде толқу мен уайым бар. Аяттың бабы келеді. Қай шабандоздың бағы жанар екен деп, бізде соңғы жарыс күнін асыға күттік. Әдеттегідей шабандоздар сөреден мәреге асығым ұмтылды. Бұл соңғы 100 шақырым жүлденің кімге бұйыратынын шешетін кезең еді. Осының алды Ақмола облысындағы Дамса ауылына келіп тоқтады. Ал құрметті көрермен, Ұлы Дала жорығы марафон бәйгесінің соңғы 50 шақырымы қалды финалдық бәсеке. Қазір мынау біз аялдап тұрған Дамса ауылында жаңбырмен қоса нөсерлеп бұршақтар жауып жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл да енді шабандорға өз кедергісін келтіреді. Ал қазір міне бұйырса деп Жетісу облысының шабандоздары Астана қаласына қарай аттанып кетті. Бұған дейін енді Маңғыстау мен Тараздың шабандоздары кеткен еді. Қай бірінші келгені биылғы Ұлы Дала жорығының жеңімпазы атанады. Ендеше шабандоздарға сәттілік тілейміз. Ең мықты, шын мықты биылғы марафонның жеңімпазы атансын. Батасыз ер арымас, атқа тақымы тиген шабандоздар ақ батасын алып аламанға аттанды. Тас жолдың жиегімен тасырлай шапқан топ екіге бөлінді. Олардың алғашқысы 3-ші орынға таласып жатқан Жамбыл облысы мен Алматы қаласының шабандоздары. Әулиеталықтар әуелден алатаулық жігіттерге 50 минутқа жоқ есе жіберіп келе жатқан. Сондықтан сол олқылықтың орнын толтыруға асықты. Тіпті аралық үзіліске ұзақ тоқтамады. Әлемде Формула 1 деген жарыста пит-стоп деген арнайы тоқтайтын бөлім бар ғой. Шабандозды көлікті дайындап жіберді, тура сондай міне. Жамбыл облысының шабандоздары, әулиеталық жігіттер мерзімінен бұрын ертерек келіп, атты жуып, терін сылып алып, тұяғын суытып, қайтадан жарысқа қосып жіберді. Жылдамдығын көрсеңіздер, әне мәреге бірінші болып жетуге асығып бара жатыр. Жамбылдық жігіттердің артынан биылғы марафон бәйгенің қоласын әндемелі Алматы қаласының шабандоздары келді. Қалай кеттіңдер? Жақсы кеттіңдер. Шүкір Аллаға, аман есен жақсы келе тұрсыз. Жоқ, шаршаған жоқпыз. Пока 3-ші орын. Пока 3-ші орын. Сақталу керек. Құдай бұйыртқаны. Бұйыртқаны алып. Аттар қалай кеттіңдер? Аттар жақсы, Сергей. Өздерің шаршаған жоқсыңдар ма? Жоқ, жоқ. Аттар шаршамаса да шаршамаймыз. Тамаша. Бұл жаңа жаңбыр жауып, бұршақ жауып кедергі болған жоқ па? Жоқ, ол ауырып біздің аттар сергітіп кішкене. Серпін береді дейді. Серпін береді, аттар несін жинайды. Тамаша, сәттілік ал. Бәреде жолдай. Жақсы. Айт! Ал биылғы бас жүлдеден дәмелі Жетісу мен Маңғыстау облыстарының арасындағы бәсеке соңғы шақырымдарға дейін жалғасты. Ал қазір мәреге 20 шақырым ғана қашықтық қалды. Қазір біздің жанымыздан дәл осы тас жолдың үстімен
Маңғыстау облысы мен Жетісу облысының командасы қатарласып келе жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Жетісу облысының командасы жалпы командалық есепте бірінші орында тұр. Маңғыстау командасы екінші орында, бірақ аралық уақыт 20 минут. Егер қазір Маңғыстау алға шығып кететін болса, онда қиын болады. Сондықтан жетісулықтар өзінің негізгі қарсыластарын жібермеуді мақсат тұтып, бірге алып келе жатқан жайы бар. Шабандоздарға сәттілік тілейміз. Біз қазір енді мәреден күтеміз. Шын жүрек жеңіске жетсін. Ал құрметті көрермен, ұлы дала марафон байгесі аяқталды. Бұл Жамбыл облысының шабандоздары қазір 24 минутта мәресін қиып, өздерінің былтырғы рекордын жаңартты. 3 жыл қатарынан Жамбыл облысы ғана рекорд қойған еді. Өздерінің рекордтарын өздері жаңартатын жігіттер, кеттік. Таразды жеңіске жетелеп келген бапкер осы жігіт. Мұрата қалай болды, айтып жіберіңіз енді. Жақсы, жақсы. Таразды ұнатты, уайымдадық біраз мас. Но Таразды аттар мықты екенін тағы да дәлелдеді. Былтырда екі рет біздің аттар индивидуальный зачет, екі рет бірінші келді, қазір шоуда бірінші келді. Бір атымыз болмай қалды. Рекорд жасаған шығар, білмейміз. Мынау енді Тараз 3 жылда шауып келді, үшеуінде де өз рекордын өзі жаңартып келді. Сыры неде оның? Индивидуальныйда. Сыры неде? Аттарымыз мықты. Дайындалдыңыздар? Дайындалдық. Жаңа бір айғайлап, айғайлап, тамағыңыз қарылып қапты ғой. Иә, қарылдап қапты тамағым. Тараздың тұлпарларының ізін шала мәреге Жетісу облысы келді. Мәре сызығын 32 сағат 48 минутта кескен олар биыл екінші рет Ұлы Дала жорығында топ жарды. Ал мына жігіт естеріңізде шығар, жарыс басталмай тұрып чемпиондық туралы сөз қозғаған Данияр Жылкелдиевті айтамын. Капитан сөзінде тұрды. Екінші рет Жетісудың даңқын төскерлетті. Азаматқа жарасатын нәрсе осы емес пе? Көңілі өте тамаша. Мәреден өткенде жылап жүрдік командамызбен. Бұндай істі өту енді 5 күнде 5 километр жүріп өту дейді. Аттың аты өтеді, жігіттің жігіті өтеді дейді ол. Жігіттерге көп-көп рахмет. Шауып келген жігіттер ол бер жағы ғой. Оның ар жағында қаншама балалар жүр. Аттың да бөлек, аттың келгенінен ертіп жаңағы тазалап, жуып, шайып, аяқ қолын қарап, шөбін салып, жемін салып, біз просто шауып келу еңбектің бәрі солар деп ойлаймын енді. Ал биыл ғаламында үшінші орын Маңғаз Маңғыстаудың жігіттеріне бұйырды. Адай тұлпарының атын мәшһүр етеміз деп талпынып жүрген азаматтар дегендеріне жетті. Жеңісті жолдың бастауында команда жетекшісі Есенбай Қалдаманов тұр. Қаншаламанның алдын көрсе де тәжірибелі маман бұл жолғы жеңіске ерекше қуанды. Құтты болсын. Өте тамаша. Құтылып тұрған сияқты көзің жасалып. Енді аталарымыздың ақ туын көтеріп, соны құлатпай, қазақтың көк туын ертеңгі күні Ұлы Дала жорығында мынау көшпенділер ойында желбіретсек деген әлемдік деңгейде ойымыз бар. Елге, халыққа, бәріне ризашылығымды білдіремін. Сонымен жарыстың негізгі бөлімі аяқталды. Аламанда қарсылас болса да, өмірде сыйластығы ажырамаған азаматтар кешкілік сейіл құрып, сауық ұйымдастырды. Әдеттегідей кештің көркін қыздырған Тараздың жігіттері болды. Өнерпаздардың дарынына тәнті болған ақтаулық азаматтар атымтай жомарттық танытып, батыстың дәстүріне сай Бекболдың өнеріне бағасын берді. Осындай достық реуіште өрбіген кештің соңы марапаттау рәсімімен аяқталды. Салтанатты шараға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Аманжол Әлтаев пен Қазбек Әлішев, Аманат партиясының атқарушы хатшысы Дәулет Кәрбек, ұлттық спорт қауымдастығының президенті Исламбек Салжанов бастаған ел азаматтары қатысып, жеңімпаздар мен жүлдегерлерді марапаттады. Ел мінберіндегі тұлғалар алдағы уақытта ұлттық ат спортымыздың дамуы жолында атқарылар істермен бөлісті. Мемлекеттік қолдау көрсетілетін болады, субсидия берілетін болады. 5 жылға 701 миллион теңге қаражат қарастырылған. Алдағы уақытта бұл қамқорлық күшейе түседі деп ойлаймын. Мен әріптесім Қазыбек Әлішев екеуміз алдағы уақытта парламентте ұлттық спортқа арнайы заң қабылдау үшін соны әзірлеуге білегімізді түріп қазір бастамашы болып жатырмыз. Алла қаласа ұлттық спорт туралы арнайы заң қабылдайтын күнге жетейік. Сонымен биылғы марафон бәйге жеңімпаздары Жетісу облысына 9 миллион теңге бұйырса, күміс жүлдегер Маңғыстау облысы 8 миллион теңгені қанжығаға басты. Ал қола жүлдегер Алматы қаласының шабандоздары 4 миллион теңгеге ие болды. Енді аталған үш команда күзде өтетін халықаралық жарыста ел намысын қорғайды. Ал биылғы марафон бәйге осымен тәмам. Тұлпарымыз сүрінбесін, шабандоз жығылмасын. Лайым көмбенің алдынан көрінуге жазсын.
Yeah.